Не қылды, ұйықтады ма? Бала ұйықтады, төбедегілер ұйықтамай жатыр ғой. Еркек бар шығар үйінде. Ей, мен де еркекпін де, тілің шығайын деп те көрсетейін ба еркек екенімді? Дәлелде онда. Таяқ жемегеніңе біраз болған ғой сенің. Ұрып дәлелдейсің ба сен? Содан басқа не келді қолыңнан? Е, болды ғой, е, аузың жапса, мынау тиеді ғой қазір, точно тиеді ғой қазір. Витамин алсай, таза еркек боласың ғой. Витамин? Продукт алмай, сол витаминді алып жеп отырайық соны. Тамақтың орнына соны жейік онда. Жүдә бір тойып тамақ жеп жүрікпіз. 24 айға бөліп төлеу болып жатыр ғой. Қой. Аласыз. Алсай 24 айға. Де? Еркек болайық біз де. Көрші. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Не болып қалды? Астыдағы көршілеріміз ғой. Ұйқы бересіздер ме, өтініш? Еркек тұрады ғой біздің үйде. Витамин алсай. Ма? Рахмет. Ә, мен бойдақпын ғой. Қолға қуат берсін.